Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Уағалейкум ассалам, амансыңдар жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қабанбай батырдың басын көтеріп келдік деуге болады, таптық деуге болады. Құтты болсын, осы туралы әңгімеміз болсын. Енді бізді күтіп отырған әңгімемізді күтіп отырған адамдар көп. Осы туралы айтып кетсеңіз. Иә, енді бұл аяқ астынан бір дайындықта онша болмады, бір аяқ астынан шешім болды. Өйткені біз енді көптен бері осы қалыпта болатқан мынандай бір рухани жағдайға міндетті түрде оған әруақтардың жоғары жақтан алланың үкімін жеткізуші қалайда бізді сабырға, төзімге шақыру керек, арамызда бірлікті бұзбау үшін әруақтарын қолдау керек. Қолдау деген нәрсені мына мазхабтың діншілері, жалпы қазақ қауымында осы уақытқа дейін Алламен екі ортадағы мына дәнекер болмайды, Аллаға біз тікелей шығамыз, Алламен тікелей қуат аламыз деп бүкіл жаратылыстың заңына, метафизикаға барлығына қарсы шығып, соған халықты сендіріп үлгірді. Сондай жағдайда енді қазақ халқының қазір рухани жағдайы өте бір төменгі деңгейге түсті. Себебі қазақ халқының ең ділдік қуаты әлемдегі бірінші орында тұрған, яғни қазақ халқының сөзінің қоры, сөз байлығы әлемдегі бірінші орында. Қай жерде сөз байлығы көп болатын болса, артық болатын болса, сол жерде ділдік қуаты болады. Осыдан біз көп нәрсені жоғалттық, кеңес үкімет дедік, бер дедік, мұнда келгеннен кейін өзімізге егенді алды деп бар есікті ашып қойғаннан кейін алаңсыз халқымыз азғындыққа түсті. Қазір тіптен қазір біздің өзіміздің қазақ тілінің қадірі түгіп, жалпы біздің ұлттық, біздің құндылықтарымыздың бәрін соны жоюға қазір мына ел билігінен бастап өзіміз қызмет қылдық та. Қалайда біз өзіміздің ұлттық құндылық құндылығымызды, мирасымызды жоюға, ал енді сонымен бірге неге біз аруақпен арадағы қуат алмасу жүйесін ажырады. Қана халық қазір тағдырынан ажыраған, тағдырын жоғалтып алған, соны тағдырын таба алмай іздеуіміз арпалыс басталды. Бұның бірі мынау қазір олардың әртүрлі қозғалыс. Біз қалайда ел билікті ауыстырамыз деген кешегі сайлаудың да, оның алдында да бұның бәрі анау түптен келе жатқан қабден осы шіріп кезінде соны айттық. Бір күні бұл шиханның жарылатын күні болады деп мен осыдан 7-8 жыл бұрында ел билікке ескертіп хат жазатынмын. Сол шиханның бұл өзін пісіп жарғызбай кәдімгі зорлықпен жарамыз деген осындай жағдайлар болып, ол зорлықпен жарғаннан кейін, пісіп жарылмағаннан кейін ол шиханнан қан шығады, ол жазылмайды, іріңдейді. Бүкіл қазақтың мынау ағзасы, яғни біз мемлекет бір тұтас бір дене болсақ, ол іріп шірей бастайды. Мінекей осындай жағдайға біз келдік. Қалай болады деген біз мына сұрауларменен Абылай хан атанбасын қалайда көтерсем деген мен 3-4 жылғы, осы 4-5 жылғы арманым еді. Оған 7 еркекті шығарасың деген, 7 еркек қандай болу керек, яғни рухани тұрда соған тең бір дәрежеге, қуаттық жүйеге ену керек, яғни хандық, ауыл енді ақылдық дәреже ғой. Бірақ оны созып-созып келді де енді осындай алла сапыранға келген Алладан бізге жәрдем түсті. Абылай хан атанбасын көтеруге хабар келе бастады. Осындай сандығы бар деді, гәуһар тасы бар деді хандық, соны көтересіңдер деген аласыңдар деген хабар. Аяқ астынан бір уақытта Абылай хан өзінен бізге тапсырма түсті, әуелі Қабанбай батырдың басын көтересіңдер, өйткені ол менен жолы үлкен. Яғни бәрі алланың үкімісіз ма? Демек алла тағала тарапынан осындай үкім түскен, Қабанбай батырдың басы көтерілу керек. Неге мынау енді онда тұрған не бар деуі мүмкін да? Бұл қазір жұрт түсінбейді, ал онда тұрған қазір қаншама әулиелер, қанттары көтерілмей жатыр, бірақ сонда да әйтеуір белгісі бар, қызметшісі бар, әйтеуір белгі қойсақ болды деген сияқты бір әр жерге ескерткіш қойсақ болды деп. Бірақ біздің білмейтініміз барлық қуаттар негізі жерден шығады. Негізі мына сары қуат жердің астында, мына бүкіл қуаттардың тегі жасырылған, ол жұмыртқа сияқты, күлгін түсті жұмыртқа сияқты, сыртқа қабы бар, ортасында сары нұры бар. Осы сары нұрменен мысалы жердің де қызуы, жердің мысалы әрбір уақыттардан күннің, ауа райының құлымдары, жалпы біздің барлық өзіміздің өміріміздің тіршілігіміз бәрі сол сары нұрменен, көктен түскен екі нұрдың, ақ нұр бар, көктен түсетін нұрлар бар, солармен қосынысынан пайда болады да, сонан жердің бетіндегі тіршілік пайда болады. Сондықтан алла тағала не істейді? Алла тағала бізге сол жердің нұрынан оны
кез келген жерден көзі ғылымда дәлелдеген гипрогендік зона дейді, гипротегендік зона дейді. Яғни қазақта ондай жердің ошақтары болатын, нұр шығатын. Оны қойды жайып жібереді де, қараса қай жерге үйілесе, сол жерге бірден ана тұрғыз жіберіп үйтетін болған. Яғни ана сондай жерде жердің астынан бір ерекше бір жақсы таза қуат келіп отырады. Сол жерде өмір сүруге болады. Гипрогендік зона дейді, ол мына ит байласа тұрғыз деп атаған. Мысалы, иттер ондай жерді сезеді де, ол байлап қойсаң өзінің шынжырын ұрып қашып кетеді, ана жерде тұрмайды. Ал ол жерден жердің астынан сондай бір қуаттар шығады, адамға зиянды әсері бар қуаттар. Сондықтан пайдалы мен зиянды екеуі қатар жүреді ғой. Осындай орындар енді бұл қуатты ошақтар болса, әрбір адам зират жерленген кезде біздің мына өзіміз алдымен бір белгілі уақыттарда жұлдызбен байланыс басталады. Жұлдызбен байланыс, сол зираттарға жұлдыздың сәулесі түсе кезде шырақ жанады. Яғни айтады, шырақ жанады дейді ғой кейбір әулиелердің басында. Бір жарық білініп тұрады, бір ерекше құлыс болады. Енді ол жерге барып Құран оқса, адам сол нұрға шомылады. Яғни тазарады, қуат алады. Сөйте-сөйте сол Құран арқылы сол жерден көркем ағаш, Құранда тұр көркем ағашы деген. Мінекей көркем сөз ағаш деген сол жұлдызбенен жалғанып тұрады, тамыр жерге тереңдеп кете береді, барып ең төменгі жер астындағы мына әйелдердің табанында, жәннат астында дейді ғой, сол жәннатпенен жалғанып тұрады. Мінекей қызыл қуаттарменен, соның сары нұрменен, ол ең жоғары дәрежесі сары нұрмен жалғанып тұрады. Сондықтан ондай жерлерді Алла тағала әр заманға байланысты, мына кейбір көптеген әулиелер, көптеген белгісіз болып кеткен, Алла тағала ондай жерлердің бәрін жауып тастайды. Яғни орыстарда бар железный занавес дейді. Бұны мен байқағаным кезінде Қабанбай батыр туралы көрген бір осы қанша мына аяндарды мен соңғы жиналған жинастырдым. Сонда Қабанбай батырдың басында темір шарбақты шіріп кете бастады деді. Бұл неге ондай темір шарбақ деген өзім ойлап, бергі заманда қойды ма деген. Енді біз қанша дүниемен өлшейміз ғой. Сөйтсе Қабанбай батыр ол темір шарбақ тұр деген сөз, Қабанбай батыр Алла тағала сол зиратын, сол нұрын қорған салып көрсетпей тастады. Яғни железный занавес. Енді сол темір алына бастады деген. Осындай мына аяндарды жүйелей келіп, кеше біздің жолға шыққанда да бұл да бір шахматтың есебі сияқты көп. Сендердің мына асығыс болғанмен де әйтеуір мына зікірдегі деректер бар, жан жақтан деректер бар. Сонымен бізге жолға шықтық, бірақ алдында зікірден түсті, зікірден хабар келді. Қабанбай батырдың алдында дейін мына әскерлер тұр сапта деп. Мен енді ойланып, бұл не әскерлер, қалай болады деп. Соныменен тағы осындай хабар келді. Бұған енді жұрттың барының әйтеуір кім қандай дерек алды, кім көрді, осыларың бейін жинастырдық қо. Басында 13 қазық бар деген дерек келді. Мен 13 қазықты да онда ол кезде шеше алмадым, шешім неге 13 қазық тұр деп. Сөйтсем кейіннен барып білдік, бұл 13 қазық деген текпен байланысты жалпы кедергі тұрғанына 13 қазық тұр. Яғни біз ана 13 белдеуден өтуіміз керек. Онсыз Қабанбай батырдың басына біз жете алмаймыз деген екен. Оны мен кейіннен барып түсіндім мен. Кейіннен әбден біз ана әбден қиналдық қой. Екі рет қайтып кеткіміз келді. Сонымен бастадағы деректің ең маған дерек Қабанбай батырда сол ауылының маңынан іздеуге себеп болған дерек, бір Раушан деген әйел түс көріпті, маған сонда жазды, Қабанбай батырды мен көрдім. Ала көлдің үстінде үлкен кесене тұр екен, басында мен едім Қабанбай деген ер едім деп жазды. Бұл қалай Махамбеттің өлеңін жазып қойған деп мен сұрадым, осындай хабар келді. Ала көлдің үстінде тұр деген. Сосын түсіндім, ол деген ірі белгі, демек Ала көлдің маңында жатырмын деген сөз. Қалай сол жақты деп. Сонан кейін бар іздестіріп қой, сөйтсе ол қандай ауыл десе, Жарбұлақ деген ауыл, қазір Қабанбай ауыл деп. Жолда біраз енді қиындықтар болды, бірақ әйтеуір қазір техниканың мынау жағдайымен әйтеуір көрдік қой, таптық қой, оны айта беріп кейін бір басқа жағдайда айтылар, оның бәрі бүге шегесіне дейін. Жалпы айтып кетейік. Сонан ауылына барғанда бірінші мен сездім, бірінші кедергі әуелі өзінің сол жақындарынан, ұрпақтарынан туындайды. Бірінші біздің кедергіні өтіміз. Сонан барып ең мынау адамдыққа әйтеуір жақын, қазіргі жағдайда адамдығы бар осы мешіт қой енді. Сол мешітке барғанымыз, мешітке барып тоқтадық. Мешіттің бас имамы кейіннен сөйтсем ол
тікелей Қабанбай атаның ұрпағы екен. Сол бас имамға жолықтым. Сол бас имамға жолығып айту болса, ауылдың маңында сондай бір ерекше белгілер бар ма, қалған бір тарихи деректер бар ма, қандай-қандай зираттар бар, негізі ескі деген сияқты осындай сұрақтарды сол маған көрсететін, білетін адамдар болса, көрсетіп жіберіңіз деп. Ол бірден кесіп айтты, ондай жоқ деді, бұл маңай деді. Түсінікті болды та енді. Ол оның бірінші кедергі. Жарайды деген ондай болса, ауылда ең үлкен кісі болса, ақсақалдарыңыз болса, соған мен кездестіріңіздер деді. Қабанбай батырдың ұрпағы. Иә, сөйдеді, кім жоқ, ондай жоқ деді бұл жерде. Сөйтіп жүріп енді 87 жасқа келген Сүйінбай деген ақсақал қалып барды ғой. Онда мына деректерін көрсетіп кетер, сол Сүйінбай ақсақалдың біраз әңгімесін тыңдадық. Ол кісімен бірге енді сол жердегі Қабанбай батырдың ұрпақтары жатқан ескі бейітке бардық мінекей. Сол ескі бейіттен барып, енді мен де сол Алакөлдің үстінде дегеннен кейін, бірақ ол үстінде тұрды, биікте тұрды. Бірақ барлық нәрсе төменнен басталу керек та. Біз ертең біреулер мына жерде мынандай деген қарама-қарсы дерек айтып отырсын, сол Қабанбай батырдың қандай да бір өткен ізіменен біз өтіміз міндетті болдық та көрім. Сол басында Сүлеймен би деген би болған ұрпақ, төртінші ұрпағы басына бардық. 60 метр мен 30 метр жерді қорсап ішіне қанша өзін алған, сол жерде Әділбек деген тағы екінші ұрпағы бар екен. Оны Құран оқылды, енді сойты жүрген сендер іздедіңдер. Былай-былай. Мына жағы 5 шақырым, 10 шақырымға дейін, мүмкін 5 шақырым шығар енді, 5 шақырым. Сол жерде бәрін. Адастып іздедік. Менен сол жерде де мен де біраз жүрдім де, бірақ мен көп жүргім келмеді, өйткені маған жүрегім қалмады, бұл жерде жоқ деген. Сөйтіп жүргенде міне қазір біздің шәкірттеріміздің әлсіздігі, менің мына Құранмен жалған бір адам отыру керек та, оператор есемде. Мен қай уақытта да хабар болып сұраған кезде, сол мен арқылы жалған тұрады да, Құраннан деректер түседі. Сөйтіп дерек алдында бірақ тапсырып кеткен, мен Құран жұмыс қалып кетті деп. Өйткені күндіз бәрі жұмыста Құранда тұратын бірде бір біздің аққуымыз, ясынқарымыз болмады неге. Күндіз. Сөйтіп баста сұраттырған кезде, бірінші Қызылорда аққудан сұратқанбыз, Гүлшақардан. Ол 10 шақырымның маңында ауылдан, бірақ үстінен ұшақ ұшады. Бір жазықта жатырмын. Басында да осындай тас бар, қой тас бар, жерге сіңіп баратқан деген осы дерек түсті ғой. Сосын сол дерекпен енді бірақ біз ананы іздедік. Бұлар сөйтіп жүргенде оның басында жаңағы бейіттің басында сендер бұлақ тауып алдыңдар, бұлақ бар екен, суы керемет екен ол жерде. Ана жердің бәрі айыптан енді халықтың бұл байлығы ғой қанша дегенмен. Адамдар бармайтын жер екен. Иә, адамдар бармағанмен нағыз сол жерде тазартатын, халықтың сауық тұратын орны мінекей. Бәрі Құранмен, бәрі шөп өсіп кеткен, алаңсыз бүлінген. Аға, ең қызығы жаңағы бұлақта Нұрғиса деген Құран оқыды ғой. Иә. Сол бұлақ демалып жатқан сияқты көрінді да. Иә, азондар ішінен шығады. Енді кешке көрдік қой, суының қандай өте жеңіл. Енді осында айта кету керек та, бұл да енді халық қана жерде отырған Қабанбай ауылындағы ұрпақтарын әне жерге зираттап көп келмейтін көрініп тұр да, жолдан көрініп тұр. Халық зиран, яғни екінші бір бұның мен түсінгенім, жаңағы ненің көзінде, Алакөлдің үстінде Қабанбай атаның жаңағы зиратын көрінеді ғой. Сол тағы айт, мен студент кезімде, сол әйел айтады, мен студент кезімде Қабанбай атаны көрген, үстінде үлкен іріксе екен, сап-сары тоны бар екен деді да, сарғыш деді таным. Мен осы есімде қалды, ол бекерден бекер, ол түсте бір мән бар, сарымен байланысты Қабанбай атада мән бар деген менде ой қалды да. Сосын маған қамшы берді, ол да әлі сары түсті теріден екен, бірақ тоқылмаған, тарқатылған дейді да. Сол мен бұл неге бұндай деген бірақ күдік болып тұрды. Осы мынау қамшымның 8 өрім болады, өзі өзің көрмен байланысты ғой. Бұл деген сөз Қабанбай мен ұрпақтарымдан бәрі тарқатылып кетті, бірлік жоқ деген. Қамшы мен ұстаған қуатты алатын адам жоқ, енді болашақ сендер осыны өріп іске асырасың деген белгі ғой. Осыны бірақ мен ешкімге оны айтқан жоқпын. Бұл да бір яғни Қабанбай атаның мирас, аманат, Алланың берген қуаттары ол жатқа шықпай жатыр деген сөз де. Яғни үлкен бір енді Қабанбай атаның өз кезінде көкірек әулие деп атаған, дарабоз деп атаған. Сосын енді мен бұл біраз нәрседен енді хабарым бар ғой, оқығаным бар. Сол Қабанбай батырдың бұл енді қанша дегенмен әскербасы болу, әрбір өзің сарбазыңа жауап беру, және ол анау мынау әскербасы емес, үнемі алдында жүрген ғой, жекпе жекке өзі шығып жүрген. Иә, бұл үлкен бір Құдайдан берген бір қасиет қой, ол да бақсылық. Және
қанды жекпе-жекке де жеңіске жетіп жүрген. Ең соңында барып, мына Қырғыздың ана 17 жасар батыр менен сонымен 70 жасында сонымен жекпе-жекке шығып өлтіріп, содан кейін өзі өлген мінекей. Осындай сол деректер бар. Яғни Қырғыздың батырымен ол қай жерде кездесті? Ол қаны айналып келіп, Алакөлді айналып келіп, басқа жағынан келді, сол жерде алдынан шықты деген ғой. Алдап сүргісі келді, бірақ алдынан шықты деп. Мен осы деректердің бәрін ойда сақтадым. Демек, ол өзінің өмірінің соңында өмір сүрген, дегенмен ол сол маңайдарда қалайды. Он барып, қазақта ондай жоқ қой, өлгеннен кейін барып, оны Астанаға алып келіп, сүйегін алып келді деген. Қаншама жер, өзім машинамен қанша жүрдік мінекей? 1440 шақырым жүрдік бұл жүргеннің өзінде. 700. Енді тікелегінің өзі ол 1000 шақырымнан төмен емес. Осындай, бұл енді тарихта қателік қой. Сонымен енді бұл жерде кім мына біздің шәкірттеріміздің белгілеу қабілеті. Мен осы жерде сол жерде түсініп, бұрынғы біздің шәкірттеріміз мына әрбір зираттаған кезде үнемі ашығып жүреміз, ораза ұстап жүреміз, сосын үнемі белгі алып жүреміз. Соның әбден бір 5-6, 7-8 жыл осында жаттыққанбыз. Сондықтан кез келген жолдың бойында тұрған белгі арқылы мынандай осы жерде мынандай әруақ жатыр екен, мынандай белгі бар екен, соның тарихын айтып отыратындығын. Біз осындай дәреже жеттік та, бірақ ол шәкірттеріміздің енді мендік пайда болды, әйтеуір көкірек мен білемдік пайда болды. Бір жағынан әйтеуір араға күдік түсті де, сен алжастың, сен адастың дегенменен айлып қалды ғой. Сол шәкірттердің кешегідегі жүрген мына сапарымызда сол шәкірттердің мендесін түсіндім енді. Шынында енді бұл жерде мен әлі дұрыс рухани қазір көшбасшылықта жүрмін ғой, осы ата жолындағы рухани мен әлі қолбасшы бола алмай отыр екенмін деп, өйткені шәкірттеріміз өте әлсіздік көрсетті. Сонан енді біз біраз екі рет сол қайтуға дейін келдік. Сонымен қайта қайта бұндағы бізді құтқарған мінекей зікір, Алла тағаланың берген зікірі, зікірде түскен ақпараттар қайта қайта соны зікірде және алған бұрын, я аққу дейміз, я ол ата жолында зираттап әулиенбилер аралаған дейміз. Осында бізбен бірге екі жыл бірге тұрып, мен күнде таңда кешке зікірге қатысып үнемі бір қаланы көрдім, пәлен жерді көрдім, сондай деректер айтатын да. Мен де өзімді шаршап кететіндім, ылғи бірінен қайта кейіннен көре бастады да, сол әйелдің алған ақпарат нақты болып шықты да. Қабанбай ата осындай алдарында әскер тұр, былай қарай солай қарай жүресің тереңдеп, сонан кейін енді тек оны қателескені жолдың сол жағында еді, яғни ол дұрба жағынан елінді. Біз енді сөйтіп ізденіп тағы да не берді, мына бүкіл біздің жаңағы сол Қабанбай батырдаға туралы түскен деректердің бәрін басын жинастыру керек. Онда түсі мен өз жерге барған кезде сендерді жаңбырмен аластап аламын деді. Иә, аластап аламын желмен деді. Аластап аламын. Иә, аластап. Енді ол болғаннан кейін біз есімізге түсіп жатыр. Бірақ біз сол жерден қасынан қанша ізденіп жүріп таба алмай, сол ана жерде неге жаңбыр шауып тұр деген біз ақылымызға, төртеуіміз, бесеуіміздің ақылымызға келмеді. Біз өтіп кеттік. Өтінде болды, әйтпесе келмескен деген. Енді тағы бір енді бұл қайтуға оңған кезде, сол кезде мына Құраннан, енді Құраннан үстінде сұратып отырық қой, сол Раушан айтқан қалайда жеңіске жетесіңдер, қайтпаңдар, дерек іздеңдер дегеннен кейін сөйтіп барып біз сол жерде тұрып, сол бір дерек түсті, ол Қабанбай батыр сарбаздарын барлық деген жерден өткізіп алған 18 шақырым деп сол жерге бардық. Бұл кезде мен ол жерде, бұл жерде болса міндетті түрде менің ойым ол енді су басқан емес, ол міндетті түрде ол жерде зират болу керек деген оймен бардым. Ой болды, сол қалайда зират болу керек, сол зират арқылы біз жалғанамыз деген. Соның бардық, барғаннан кейін күнгі жолда кездесір, ол да Қабанбай батырдың ұрпағы екен, жас бала, 7-ші класс оқиды. 12 жаста бала. 12 жастағы бала, иә. Сол қайта сол жақсы бір, мына жерде жеті әулие бар деген. Мен іштей қуанып кеттім, бұл бекерден бекер емес. Сөйтіп төбеге шығып, ана әулиелерді аралап жүріп, Құран оқып, ескі бейіттер ғой. Сол жерде ана баланың айтқан Шыңғыс хан атамызда осы жерде әскерін жасақтаған екен, Қабанбай батырды өзін әскерін өткізген деген. Сонда барып маған сана келді, бұл жерде нұрға шомылатын жер деп. Яғни көздің ол жерде асқазан ауруының қаншама бұлақтар шығып жатыр ғой. Яғни бұл жерде егер Құран оқылып күтілетін болса, күтім болды, бұл жерде үлкен бір нұрдың, яғни нұрға шомылу деген не? Әрбір әскерлерді соғысқа қанта ол қанша деген қарсылық болады, күмән болады, қорқыныш болады, ал нұрға шомылғаннан кейін осылардың бәрі кетеді.
Сол жақтан зираттаған. Иә, бір сенімділік пайда болады ісіне деген. Сол зират сөз жерде демалды қалдың ғой, зираттаған, яғни Құран оқыған, қолын әйтеуір қолын жаңағы Құдай тамақ құрбандық шалған шығар. Міне, сонда бұл рухани да басшы бола берген ғой. Сол сөйтіп әскерін дайындаған сөз жерде. Яғни алдақ шешу соғыстарға. Ол барлық деген жерде де азат еткен кезінде, ол жерде де жоңғарлар кезінде басып алып, сол жер былғаған ғой. Сөйтіп азат еткен. Сонымен ол жерден біз өттік, сонан бастап жеңілдей бастадық. Енді түсіндім, осыдан кейін енді бір дерек шығу керек деп. Сосын бар, құзылардан хабарласқаным ғой, енді бұл жердегі ақуларымыз өте әлсіз, маған айтады да, мен ала алмайтын шығармын, мен оны сұрасам. Я болмаса тексеріп тұрса, ол дұрыс емес шығар деп. Сосын мен ұрыстым, Қабанбай батыр таудың үстінде отыр дейтін болса да, сондай дерек түсетін болса, дәл сол қалып мен алып беріңдер. Маған басқан керек. Қалай келеді солай алып беріңдер. Өйткені бұнда тұрған ол жұмбақ бар, мен ғана шешетін деп. Сосын сол кеп ұрысқаннан кейін қанша көрдің ғой, біресе Қытайдың жаңағы несіне кіріп кеттік, бақылау аймағына, Қытай аймағына кіріп кетемін, телефондар істемін, әйтеуір кеше қаншама жерде енді сендер де енді қорғанда күніне қаншама шақырым жүріңдер, төбе төбеңіз деп. Бірақ оның бәрі осынан өту керек, себебі ондай қолбасшы адамды жай жерге өзінше бөлек жерлеп тастау мүмкін емес деген. Сонан кейін тағы бір деректің сарбаздармен бірге жатырмын деген. Ол сарбаздармен бірге жатырмын деген мен үшін үлкен бір нақты ол дәлел болды. Өйткені қандай да қолбасшы болсын, қандай да өндеткен, ол сарбаз деген өзің баласымен бірдей ғой. Қолбасшын. Сон өзің тегімен. Сонан сөйтіп дерек келді, дерек келді, әлде де сендер мұна ала көлді, мұна ол бақыттарыңды әрі қарай тереңдеу керек деп. Яғни бізге енді алдымызда қайтып бардық. Иә, біз қайтып бардық қой Жалаңаш көлге. Жалаңаш көлді да айынласыңдар деді. Бастағы айтқан солға қарай дегеннен кейін біз солға кірдік. Солға кіріп жаңағы бір станцияға бардық. Сөйтсе ол Қабдеш Жұмаловтың туған жері екен. Мен бір кемпірге жолықтым, кемпір десем ол кемпірде емес, үлкен кісілердің бармайсы, мен барсам дереу орамалын тартып атыр, айдым, тұрған шайтанда енді кемпір. Сөйтсем ол айтады, я біз Қабдеш Жұмаділдің осы жерде туған деп, сонана дүкен, бірақ біз білмейміз істеме деп. Сол кезде бұл дерек, бірінші маған дерек, сол Қабдеш Жұмаділдің кезінде жазып кеткені бар, Қабанбай батырдың бір келін айтқан екен, біздің атамыз Сарбелде жатыр деп. Енді барлық жүйелеп біздің өттік, бүкіл керек емес ақпараттардың бәрін алып тастадық. Енді кеп тірілген кезде, яғни Алакөлдің үстінде тұрған күмбез деген сол, мен теңіз деңгейінен биікте жатырмын, биіктемін деген. Маған сол ой келді. Яғни ол бекерден бекер көрсеткен жоқ, ол биікте, сондай төбеде теңіз деңгейінен судан әлдеқайда биікте тұр деген сөз. Демек, мына өзеннің жағасында сондай биіктің басында тұр деген белгі ғой енді. Оны Алакөл деп көрсеттім, судан деп мен. Солай шешін, демек ол Жалаңаш көлден бір биік таудың бір жотасында жатыр деген сөз. Осындай менен біз енді жолдан сол жерде бана сол Разиядегі дүкенші жігіт айтты. Аға деді, осында мен білетін бір Қытайдан бір қазақ келіп әкесін іздеп келді. Қызайдың руынан екен. Сол әкесін арғы беттен тауып алды да, кіп кішкентай қылып соған кесене салдырды деді. Көз кесене қылып салды, Құран оқиын, сөйтіп кеткен деді, ас беріп деді. Сөзі маған түскен дерек, осы осындай кішкентай бір бәкене үйіп болады, біраз жылдан мен салынған деген дерек түсті ғой алдында. Мен бірден сол маңыз, сол арқылы біз өтіміз керек. Сонымен өз жерге келдік, Құран оқылды, сендер мына жақтың бәрі маған 5 шақырымға дейін зіп кетті асылбектер. Бірақ менен сол жерден шыққанымда жерде бұл дерек алу керек деп. Енді сондай жерлерде отырып, зікір салып, дерек алуға біздің шәкірттеріміз әлсіз болды. Негізі бұрынғы уақыттарда біз қандай да бір зират әулиенің басына барсақ, сөзі зікір салып, Құран оқылған кезде дерек түсе бастайды бәріне. Маңдай көз ашыла бастайды, мынандай әр уақыттар сөйлесіп жатады. Бірінен бірге сөйтіп жөн сілтеп, әрі қарай жалғастырып отырады. Сендер былай жүріңдер, алдарыңда мынандай тұр, мынандай кедергілерін өтесіңдер деген. Сондайдың біреуі де болмады да енді. Біз тек мына логикаға сүйендік, мен көбінесе осы алған қаран ана деректердің басын қосып, соның жұмбағын шешуменен. Оның алдында, енді қарасақ біз енді қарамағанымыз ғой, ана барған разъезім 19-шы разъезі екен. Нұрғиса айтты, мен 19-шы санменен сары түсті көрдім деген.
қарын көрін, енді 19 сан мен сары түсі ол да беріп тұр, яғни сары бел деген келіп тұр ғой, 19-шы разиден қарама қарса деп. Сонымен сары белді іздеп, жолдан біз тоқтаттық бір көлікті. Олардан сұрасаң, не, ішінен қарасаң, енді бір жындар мен несен, жалаңаш еркектер түсі. Қара, көп жауысаң, жаңа Қабанбай батырдың кеше сол дегенде Құдай тамақ бергенде, соны іріктеп-іріктеп қана шарқыңыз осындай дәрет ұстайтын намаз бар дегенде. Солай келді ғой, бірақ соның өзінің тазалығы жоқ, мен олармен тамақ ішкен жоқым бөлектен. Сонда қарап отсаң, енді тұқымның азып кеткені, сендерді мен айттым, намыс жоқ сендерде. Осындай астына деді, былай деді, оған көндіңдер. Енді айтады, біз енді 4000 шаршы метр, осындай мына жерден жер алдық. 4 километр дедім, 4. Yeah. Жер алдық, сөзін Қабанбай батыр. Yeah, ескерсін қойып, кесені қойып, сөзін осы жерін тағзым жасасақ деп. Мен сөйлеп айтамын, тұра тұрыңдар. Бірақ сендер бірін келген мақсатым сендердің араларыңнан өзінің ұрпағынан намыстылар шығар ма екен? Біздің атамыз туы Астанадан келіп іздеп жүр ғой. Бізге көмек берген бірде бір ондай болған жоқ та. Бізге не көмек керек деген сөз болған жоқ. Алған деректерін айттым, хабарласармыз деген. Мен көрдім ба, осы мына қамшының тарқатылып кеткен деген сөз мына бәрі басы менен тек қана осы дүниелікпен байланған, ал мына ақыреттік туралы да ойлайтын үлкен шалдардың өз өмірден өтіп кетіп баратынын 87 келді сол ғой, енді ол ойланып айтып жүрген мен болашағым. Сонымен не керек, әрі қарай біз енді соны қаншама көрдім ғой, енді бардық мысалы мына жер өзеннің жағасы деп айтты, бірақ өзеннің жағасын біз жүре алмадық, машина асты төмен, барып тірелдік, жолдың бәрі жабық, сөйтіп-сөйтіп енді амал жоқ, біз жанармай құю үшін Дружбаға бардық. Көрдің ба, Дружбаға барған кезде алдында тұр екен, кім менен сұраса оны соған қолдаймын, Қабанбай батырдың. Түсіндім, а осы жерден біз ақпарат алуымыз керек. Негізі бұл жерде де бір сөйтіп сұрастырып келген кезде осы жерде осындай ескі бейіттер барған кезде анау жанармай құятын жерді айтты ғой, енді екі жерде бар. Мына жерде 18 шақырымда өзен, сол бағана біз кіре алмай өткен, жаңбыр жауып тұрған өзенді айтты. Өтіп кеттік біз, кіре алмадық мұны жағалап. Бұл аймақта жаңбыр жауып тұр. Иә, сол жерде ғана жаңбыр. Арыстан бұлт көрінеді, сол жерде жар шарқ етіп найзағай ұрып тұрды. Мен алыстан да қарадым, сол жер неге тек қана сол жер найзағай ұрып тұр деп, қайта-қайта сол жер тазарып тұрды. Сонан біз енді келінде тағы бір бейіт бар, осы таудың арасында дегенге зират бар дегенге біз соған кірдік қой. Кіріп тайды, мен тоқтайын, біз тағы уақыт аз қалды. Біз қалайда кеш батып баратыр енді деп тоқта дегенге, сол тоқтан сұраған бұл жерде болмайды деді. Оны болмайды көрдің бе сен, бір хикмет көрсетті. Иә, машина ішінде 5 адаммен отырғанда машина артқа қарай 40-мен зуылдады. Мен түсінбей қалдым. Ойладым жаңағы артқа скорость қосылып кетті ма дейсің, жоқ. Машина сөніп тұр ма? Машина сөніп тұр, түсінбеймін. Артқа қарай 40-ға қарай және? Иә. 40-ға қарай жүрді. 40-ға қарай 40-мен жүріп барады, 40-қа дейін. Мен таңғалмын. Ол да не? Сонда ол енді ол да бір Алланың бізге көрсеткен хикметі ғой. Әйтпесе ішінде 5 адам бар машинені, ол енді бір қандай алапат күш енді итеру керек. Сонда жылдамдықпенен. Сонда қазақтың жерінде мына Арменияда мындай сондай жерлер бе таңғалып отыр ғой. Қазақтың жерінде қарапайым жерде тұр ғой. Ана хикмет деген Алланың мінекей. А мұндың бәрі зерттеу ғой. Бірінші рет кездесті. Сол енді көрдіңдер ғой. Отырмын ғой, мен рульде отырмын. Түсінбей отырмын. Енді мен артқа қарай шегініп бара жатқанымды. Біздің бір тағы бір енді ол қателік па, әлде солай болу керек па? Біз соғысып жүрген жерімізді, біз мына арлаған жеріміздің бәрі мына камераға түсіруге соған біз уақытымыз болған жоқ. Болмады ғой. Болмады, соған. Мен рульде отырмын, қолымды былай ұстаймын енді. Құлқымызда болмады бір жағынан, өйткені ол екі рет қайтып кете жаздық, бір қалай болады деген. Яғни шында біз осы Қабанбай батырды қоршап тұрған әскерлердің мынау кедергісіне жолықтық. Яғни Қабанбай батырға кез келген, бұл деген сөз не? Қабанбай батырға енді кез келген адам дәретсіз басқа бір ойлармен бара алмайды, өзінің алдындасың ғой. Менің басыма кедей келсе жарлық адам деген. Ал кімде көкірегі болса, соның көкірегін басам деп алдында зікір деген. Кімде көкірекпен келетін болса, көкірегін басам деген. Яғни енді баратын болса, сол көбінесе сол Қабанбай батырдың басынан әртүрлі машина аударылуы, оның адамдарының өліп кетуі бәрін осындай тазарта бастайды. Қорқыныш пайда болады. Яғни бостан бос әулен басына осындай барып, мен бара салам, әйелдеріміз шалбар киіп, еркектеріміз қалай болса бару, ол енді мүмкін емес.